туғаннан соң түбі бір түріктектім, бір туған бауырлармен бірікпекпін. Қырғыздың арқасына шапан жапсам, қазақтың жомарттығын үгіттеппін. Ол шапанның тағы бір мәнісі бар, сынай бермей себебін біліп кеттің. Қырғыздар 10 жыл бойы айтыс жасап сыйлапты, бізді жайсаң ұлт дептім. Шапан түгіл жыл сайын бас бәйгесін бізге берді, аузынан жырып көптің. Солардың арасында сен де барсың, талай барып бәйгесін мініп кеттің. Мен болсам тұңғыш рет барып тұрып, олардың өкпе назын оқып кеттім. Қазақтар бізге бәйге бермейді деп айтқанда қара жерге кіріп кеттім. Сол кезде мен сен іздеп жүрмеймін ғой, қолымда бар шапанды іліп кеттім. Өзіме дейін барған ақындардың айыбын азда болса жуып кеттім. Менен кейін баратын ақындардың ұялмай жүретіндей қылып кеттім.